Бүгүнкү Халык Парламентинин жыйналышын уюмдаштырган жигиттерге, кыздарга, жүргүзүүчүлөргө көптөн көп рахмет. Баяндамалар да жакшы болду. Нактылы сунуш менен түшүнүктү. Жанагы катышуучулар гана аз деп карамайбы, өткөн бул коомго бөлүнүп акпарат турган аркылуу тарайт, тосунда катышып отурган акпарат курамдарынын өкүлдөрүнө, журналисттерге да көп-көп рахмет. Эң маңыздуу такырыптар. Эл болобуз ба, болмойбуз ба? Мынакей, соган тирелип тур. Ошо күн тартибиндеги эң негизги эки маселе жөнүндө. Жарайт анан урланган дүйнөлөр, дорларды кез келген убакта сыйраганы сүйрөп алып келип, кустуруп, башка кылып кайтарууга болот. Ал мына Кытайдын маселеси эң кооптуу нерсе. Жана Гүлжан карындашым тамаша айтты. Кытайдын ким экенин билүүбүз керек. Кимден сактануу керектигибизди билүүбүз керек. Соган карамастан эскертүүлөргө булай жасоого болмойду дегенге тыңдамастан, кулакка илместен Токаев Кытайга барды, сол келишимшарттар кол коюп кайтты. Өткөн жолу Халык Парламентинин жыйналышында мен айткам, эгер соган кол коётун болсо, Токаев Кытайдан кемейип койсун дедим. Бәріңіз қолдадыңыздар, көп адам қолдады. Талапты осылай қоюымыз керек. Тоқаев тыңдаған жоқ. Қол қойды шартқа. Мақсатына жетті, 70 жылдық тойына керемет құрмет жасаған шығар. Сыйлаған шығар, алтын берген шығар, бриллиант берген шығар, басқарған шығар, біз білмейміз. Үш оташ бриллиант салып берді ме, оны да білмейміз. А неге осыған барды, неге сатқындыққа барды? Ұлттың мүддесін, мемлекеттің мүддесін сатып жіберді. Бұл опасыздық. Бұған кешіріммен қарауға болмайды. Тоқаевтың өзінің күнәсі, күнәсі аз емес еді ғой. Оны одан ары қарай ауырлатып отыр. Мынау ұлттың жойылып кетуіне, мемлекеттің жойылып кетуіне жол ашып берді. Бұны тоқтатуымыз керек. Ал қалай тоқтатамыз? Ол үшін бірлік керек. Ата жұрттыққа рахмет. Ең алғаш осы мәселеге дабыл қақты. Осы мәселені бірнеше рет күн тәртібіне қойды, жиындар өткізді, әртүрлі шаралар жасап отыр. Бізде қарап жатқан жоқпыз, бізде бірталай шаралар жасадық. Әрбір патриот азаматтар, енді осы күштер бірігуіміз керек. Ең басты сұрақ бірлікпен әрекет етейік. Менің ұсынысым бірінші, алдағы уақытта тек қана осы Қытайдың визасы мәселесін үлкен дөңгелек үстел тағы да өткізуіміз керек. Оған парламенттен шақырайық. Оған үкіметтен шақырады, жаңа авторы кім деп жатырмыз ғой заңдардың, сол сияқты. Лоббистері кімдер, келсін, президент әкімшілігінен бола ма, сыртқы істер министрлігінен бола ма, үкіметтің өзінен бола ма. Виза жаңа Қытаймен келісім шарттарды талқылайық. Бүгінгі күні біздің мүмкіндігіміз болған жоқ, әр шарттарға тоқтап-тоқтап талқылау жасағанда. Бірақ соның өзінде жалпы мазмұны түсінікті болып отыр. Осы мәселені талқылайық, бұл бірінші талқылау арқылы. Екінші мәселе митингі керек. Алдағы күндерге, алдағы уақыттарға осыны екі кесетіп айтайық. Бүткіл халықтық митинг өткізуіміз керек. Онсыз тоқтамайды бұлар. Онсыз қайтпайды райларына. Мына Халық Парламенті бұл тіркелмеген ұйым бірлестік деп мені айыптады, соны ұйымдастырушы ретінде. Өткен Халық Парламентінің жиналысына кеп қатысып сөз сөйлеген осында бірталайларымыз отырсыздар. Сіздер де айыппұлға жықты. Учаскелік полиция соларға сондай құзырет беріп қойған. Жандармерияның. Бұл ешқандай да бірлестік емес, қозғалыс емес, саяси ұйым, партия емес. Бұл халықтың жиналысы осындай актуалды, көкейтесті мәселелерді талқылайтын, билікке қарай ұсыныс айтатын, талап қоятын. Енді бүгінгі жиын үшін тағы да қудалау басталып отыр. Мына адамдардың аз келуінің себебін біреу сол қудалау таңертеңнен басталды. Жарқынды үйінен алып кетті. Жарқынның жағы үйінен алып кеткені жөнінде полицияны алып бара жатқан суреті мінекейіңіз. Жарқын Күрентай. Жарқын Күрентай. Жарқын Батыр екеуі осы бүгінгі жиынды ұйымдастырушы. Егер екеуі жазалайтын болса, мені қосып қойсын. Бәріміз бірге тартайық жазасын. Бірақ жазалауға хақысы жоқ. Мінекейіңіз, өткіздіртпеу үшін істеп отыр. Неден қорқады? Кімнен қорқады? Халықтан қорқады. Халықтан қорқады, одан кейін өздерін жасаған опасыздығынан қорқады. Сатқындығынан қорқады. Ұрлығынан қорқады.
Sonuçta halk parlamenti jinalsı retinde, halk ökülderinin jinalsı retinde, koğan belsendilerinin, elge janaşır azamattar men azamatçılar jinalsı retinde, alda uaqtta da jumısın jalgastırsın. Sonay dep oylaymız go. Al eger onu başka bir sayasi küşke, kozgalıska, partiyaga aylandırabız desengizler, kurultayçılar kurulup, осы атау мен ба, басқа атау мен ба, онда құруға тағы болады. Бірақ қазір ешқандай бұл саяси бірлестікте қозғалыста ұйымда емес. Ал бұл билікке біз сені алмаймыз. Бірге болайық, аман болайық, күрес жолынан таймайық. Мен сіздерді айтамын.